Павлодарда темір жол бойына төгілген күкірт қышқылынан бір адам уланып қалды. Оқиға орнына жеткен мамандар дер кезінде алғашқы медициналық көмек көрсетті. Бұл төтенше жағдай мамандарының Қазақстан темір жолымен бірлесіп өткізген оқу-жаттығу жиынының сценарийі. Абырой болғанда ешкім зардап шеккен жоқ. Төтенше жағдай мамандары Қазақстан темір жолымен бірлесе жыл сайын оқу-жаттығу жиындарын өткізет. Бұл жолға сценарий бойынша темір жол бойына күкірт қышқылы төгілді деген хабар келді. Артынша улы сұйықтықтан бір адамның уланып қалғаны белгілі болды. Дереу жеткен күшті құрылымдар апаттың алдын алды. Күкірт қышқылы төгілген аумақ қоршалып, залалсыздандыру жұмыстары жүргізілді. Для устранения таких видов аварий. Негізінде бұндай апаттар болған кезде жүкті жіберуші тарап әрекет ету керек. Яғни қауіпті сұйықтық тиісті жерге жеткенге дейін вагондарды бақылап отыратын арнайы бригада болу керек. Жақындағана Екібастұзда болған жағдай олардың апатқа дайын еместігін көрсетті. Сондықтан да біз қауіпсіздікті сақтауымыз керек. Құтқарушылар осындай жағдайларға сақадай сай болуы тиіс. Естеріңізге салайық, тамыз айының соңында Екібастұзда темір жол бойына күкірт қышқылы төгілген болатын. Бұл туралы темір жол күзетінің кезекшісі хабарлаған. Оқиға орнына жеткен мамандар цистернадағы күкірттің ағып жатқанын анықтап, дереу залалсыздандыру жұмыстарын жасады. Күкірт қышқылы төгілген аумаққа құм төгіліп, әктаспен жабылды. Осындай жағдайлар қайталанбас үшін мамандар арнайы сақтық шараларын жасайды. Өзгеріс Қонар, Арман Екібов, ертіс ақпарат.